Алдағы күндері еліміздің солтүстігі мен шығысында қар жауады. Қазгидрометтің хабарлауынша еліміздің солтүстік өңірінде ауа температурасы түнде 10-15 градус, ал кей жерлерде 20 градусқа дейін төмендейді. Батыста сынап бағанасы минус 13, оңтүстікте минус 10-15, кейде 5 градусты көрсетеді. Желтоқсанның 11 мен 12 аралығында солтүстік өңірлерде кезекті атмосфералық фронттың өтуіне байланысты қар жауып, 12-сіне еліміздің шығыс өңіріне де келіп жетеді.